Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдық мерейтойымен тұңғыш президент күні қарсаңында аймақта әлеуметтік маңызы бар нысандар пайдалануға берілді. Мереке күні Абай ауданында жаңа балабақша мен ауылдық дәрігерлік амбулатория ашылды. Тұңғыш президент күні қарсаңында ел тәуелсіздігінің 25 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылған биылғы замандас байқауы өз мәресіне жетті. Қаланың рухани, мәдени дамуына ерекше үлес қосқандардың еңбектерін қарағандылықтар ғаламтор желісі арқылы бағалап дауыс берді. Қарағандыда тұңғыш президент күні қарсаңында бірінші облыстық қазақ вальсы ұйымдастырылды. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Ел тәуелсіздігінің ширек ғасыр мерекесі қарсаңында 25 жұлдызды күн акциясының 13-ші күні отбасы құндылықтарына арналған. Бүгін аймақтың барлық аудандары мен қалаларында дәл осындай тақырыпта дөңгелек үстелдер мен семинарлар, жарыс сөздер ұйымдастырылуда. Ал қаламыздағы Кеңдала ықшамауданында ана мектебі орталығының ашылуы болды. Ал теміртаулықтар жүректен жүрекке акциясын ұйымдастырды. Олар отбасы жылуынан құралақан қалған жетімдер мен тағдыр тәлкегіне ұшырап кризис орталығына тап болған әйелдер мен балаларға әлеуметтік көмек қолын созды. Бұл күні отбасы құндылықтарына арналған жарыстар аудандарда да жалғасын тапты. Кеңдала ықшам ауданы Приканальная көшесінде жаңа балабақша ашылды. Шаңырақ балалар бақшасы 400 балаға арналып салынған. Мектепке дейінгі білім беру мекемесінде 80 адам қызмет атқарады. Бүгінде аталмыш ықшам ауданда 1772 бала кезекте тұр. Шаңырақ балабақшасына Нұрлы жол бағдарламасымен ұлттық қордан қаржы бөлінген. Жоба құны 7,5 миллион теңгені құрайды. Білім ошағында 3-6 жасқа дейінгі балалар тәрбиеленбек. Мұнда заманауи талаптарға сай жағдай жасалып, тәрбиешілермен қоса психолог, логопед сияқты қажетті мамандармен қамтылған. Балғындар екі тілде оқытылады. Сонымен қатар шағын орталықтың бір ерекшелігі аналар мектебіне арналған жеке кабинет те бар. Шаңырақ балабақшасының бой көтерумен қатар бұл бір ерекше бұл қалада Қарағанды қаласында аналар мектебі ашылды. Аналар мектебі бір жастан 3 жасқа дейінгі аралықта аналар өз балаларымен келіп, бос уақытта осы болашақта қалай баламен әрі қарай жұмыс істеу керектігі, баланың балабақшаға бейімделуі, олардың бірден балабақшаға келіп сіңісіп кетуінен бұрын балабақшамен жекеше жұмыстар атқарылады. Бұлында екінші қабатта аналар мектебінің жеке кабинеті ашылған, сол бөлмеде балалармен жұмыс жасалады. Ерғазы Жазықбаев, Қазыбек би ауданының ардагерлер кеңесінің төрағасы. Ақсақал 3 жастағы Сымбат есімді немересін осы балабақшаға орналастырыпты. Қарияның айтуынша, бұл ықшам ауданда жас отбасылар көп тұрады. Сондықтан жақын жерден заманауи балабақшаның ашылғанына өте қуанышты. Осындай кең далада шаңырағы кең үлкен балалар бақшасы ашылып жатқанына біз өте қуаныштымыз. Мен ардагерлердің атынан да айталам. Ал енді менің келінім мен ұлымның бүгін кішкентай Сымбат деген немереміз осында келіп жатыр. Оған зор қуаныштың үстіндеміз. Қаламыздағы 90 мектепке дейінгі шағын орталықта 16 мың балақай тәрбиеленуде. Ол мекемелердің 64-і мемлекеттік, 26-сы жекеменшік. 2016 жылы 9 балабақша ашылды. Бүгінде мемлекеттік тапсырыспен салған жекеменшік 20 балабақшада 3 мың бала тәрбиеленуде. Өкінішке қарай шаһарымызда 3-6 жасқа дейінгі 6 мың бала өз кезегін күтіп отыр. Мына еліміздің тәуелсіздігінің 25 жылдығын қарсаңында Қарағанды қаласында жаңа балабақша есігін ашып балаларды қабылдап жатыр. Бұл өте үлкен қуаныш. Өйткені бүгінгі таңда қала бойынша әлі де мына балабақшалар жетіспей жатыр. Осында тәрбие алатын балаларымыз елден жақсы тәрбие алып, жақсы азаматтар болып өсіп, ары қарай жақсы білім алып, жақсы азамат болсын деп тілегім келеді. Шаңырақ балалар бақшасы жаңа толқын бүлдіршіндер легімен толығып, жаңа технологиямен оқытылмақ, сондай-ақ болашақта түрлі үйірмелерде ашу жоспарлануда. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ел тәуелсіздігі қарсаңында және тұңғыш президент күніне орай Абай ауданында әлеуметтік маңызы бар нысандар ашылды. Болашақ әлемі балалар бақшасы мен селолық дәрігерлік амбулатория ел игілігіне пайдалануға берілді. Қос мерекемен тұспа-тұс келген салтанатты жиынға облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков қатысып, Абай қаласының тұрғындарының қуаныштарымен бөлісті.
Іші сыртына күрделі жөндеу жүргізіліп, алыстан мен мұндалап тұрған мына әсем ғимарат Абай қаласындағы жаңадан ашылған балалар бақшасы. Болашақтың әлемі деп аталатын бұл мекеме бұрын гүлдер санаторийі болған. 2016 жылы жергілікті бюджеттен бөлінген 45,5 миллион теңге ғимараттың жөндеу жұмыстары мен жаңа жиһаздар сатып алуына жұмсалған. Мектепке дейінгі мекеме 75 балаға шақталып жасалған. Мұнда бүлдіршіндер білім беру саласындағы тың өзгерістер бойынша 3 тілде білім алады. Осы күні сіздердің қалаларыңызда осындай балабақша есігін ашып, бүлдіршіндерімізді қабылдайтын болып жатыр. Бұл өте жақсы қуаныш, өте үлкен жетістік деп айтуға болады. Өздеріңізге де осы мерекелі күні болып жатқасын баршаны құттықтай отырып, үйлеріңізге қуаныш, бақыт, молшылық тілегім келеді. Жаңадан ашылған мектепке дейінгі мекемеде 28 адам жұмыс істейді. Олардың ішінде тәрбиешілер, техникалық қызметкерлер, аспаздар да бар. Нұрмұхамбет Абдыбеков жаңадан ашылған балабақшаға су жаңа теледидар сыйлап, кішкентай бүлдіршіндермен әңгіме дүкен құрды. Дети будут изучать русский. Балабақшада балалар ағылшынша, қазақша, орысша үш тілде оқытылады. Оның ішінде қазақ тілін тереңдетіп үйрететін боламыз. Балабақшада бірінші кіші топ және екінші кіші топпен қатар әртүрлі жастағы балалар тобы бар. Қызметкерлерге қойылатын талаптар да өте жоғары. Жаңа балалар бақшасының ашылуына тек бүлдіршіндер ғана емес, олардың ата-аналары да дән риза. Нам очень удобно, потому что садик. Бүгінгі мереке қарсаңында ашылып отырған балабақша біз үшін үлкен сый. Себебі менің үйім осы мекеменің дәл іргесінде. Бұрындары балабақша үшін кезекте тұрып, қаланың басқа ауданына барып уақыт жоғалтатынбыз. Енді міне балам үйдің іргесіндегі балалар бақшасына барады. Әкімнің жұмыс сапары Абай қаласындағы Школьная көшесінде жалғасын тапты. Мұнда жеке тұрғын үй салу мақсатында жер телімдері халыққа табысталмақ. 32 жер телімін инженерлік коммуникациялық инфрақұрылыммен жабдықтау үшін ұлттық қордан 79 миллион теңге және облыстық бюджеттен 8,8 миллион теңге бөлінген. Облыс әкімі тұңғыш президент күні ашылған тағы бір әлеуметтік нысанға бас сұқты. Жартас ауылында әкім жаңадан ашылған дәрігерлік амбулаториямен танысты. Бұл мекеме жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасының аясында тұрғызылған. Мы долго ждали этого события. Біз бұл әлеуметтік нысананың ашылуын бұрыннан күттік және тұңғыш президент күні қарсаңында ел тәуелсіздігінің 25 жылдығында селолық амбулаторияның ашылуы болып отыр. Біз өте қуаныштымыз. Нысан жаңа заманауи құрал-жабдықтармен қамтамасыз етілген. Мен ауыл тұрғындары өте риза болды деген ойдамын. Бұл амбулаторияда бір ауысымда 20 адам жатады деп көзделген. Жобаның құны 117 миллион теңгені құрайды. Ауруханада балалар бөлмесі, акушерлік гинекологиялық емдеу сауықтыру бөлімдері қарастырылған. Селолық амбулаторияда 6 адам жұмыс істейді. Жалпы жарта сауланда 1728 тұрғын бар. Меруерт Балкеева, Олжас Қабасов, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Теміртау қаласындағы тұңғыш президент тарихи мәдени орталығында елбасым мақтанышым атты кино кеші ұйымдастырылды. Ілкімді шараға елбасымыздың қызметте замандастары, этно-мәдени бірлестіктердің өкілдері, ардагерлер мен жастар қатысты. Алдымен келген қонақтар мен елбасымызбен бірге жұмыс істеген еңбек ардагерлері этномәдени орталықтың залын аралап көрмені тамашалады. Металлургия саласының ардагерлері әр экспозицияда кідіріп өткен шақтарын еске түсірді. Теміртаулықтар үшін тұңғыш президент жоғары лауазымды тұлға ғана емес, сонымен қатар еңбек сүйгіш, абыройлы және сыйлы жерлестері. И этот на третий зон. Там ребята стоят, сейчас же у них вообще там несгораемый костюм. Правильно, сейчас, а когда не будет этого? И это. Главное, подошли туда, премьер-министр, я там еще массивом тоже. Он говорит, давай поздороваемся с городом. Ну хорошо. А они так в стороне стояли, мы туда пошли, туда, в мир церковь. Кино кешті облыс басшысы Нұрмұхамбет Абдыбеков ашты. Өз сөзінде облыс әкімі ұлт көшбасшысына елімізге жасаған елен еңбектері үшін алғысымызды тұңғыш президент күнін тойлау арқылы білдіреміз деп айтып өтті. Бұл Қазақстанның сөзсіз мойындалған даму даңғылының айқын көрінісі. Бұл елбасымыздың өреген кемеңгерлігінің арқасы. Сондықтан да тұңғыш президент күнін белгілеуді өмір
бойы елімен жерін сүйетін өлшеусіз өнегесі, елбасыға деген халық сүйіспеншілігінің шынайы көрінісі болып табылады. Сондықтан мерекелеріңіз құтты болсын, ағайын. Елбасым мақтанышым кино кешінің қатысушылары осыдан 4 жыл бұрын тұңғыш президент күнін мерекелегендерін еске түсірді. 2012 жылдың 1 желтоқсанында Нұрсұлтан Әбішұлы Теміртау қаласына келген болатын. Металлургтер қаласындағы ардагерлер кеңесінің төрайымы Нина Вахитованың сөзінше, елбасымыздың Қазақстан халқы ассамблеясын құруға түрткі болған Теміртау қаласындағы атқарған қызметі. Он знает всех. Елбасымызды жас кезінен білеміз. Ол өте жақсы қызметкер және жақсы адам. Қай кезде болмасын, Нұрсұлтан Назарбаев қиын жағдайдан шығудың амалын табатын. Сондықтан әріптестері оны ерекше сыйлайтын, құрметтейтін. Елбасымыздың екі маңызды артықшылықтары бар. Біріншісі, Нұрсұлтан Әбішұлы болашақты бағамдай алады, қалай жұмыс істеу керектігін біледі. Ал екінші артықшылығы ол адамдарды жақсы көретіндігінде. Кездесу барысында келген қонақтар кеңес уақытының сүйікті фильмдерінің бірі «Весна на Заречной улице» және ұлт көшбасшысына арналған көркем туындының үзінділерін тамашалады. Айнұр Бекжанқызы, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1 Қарағанды телеарнасы. Тақырыпты жалғастырамыз. Тұңғыш президент күні қарсаңында ел тәуелсіздігінің 25 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылған биылғы замандас байқауы өз мәресіне жетті. Биыл 9-шы мәрте өткізіліп отырған байқау 2010 жылдан бері Қарағанды қаласы әкімдігімен қалалық мәслихаттың қолдауымен «Біз қарағандылықтарымыз» фестивалі шеңберінде өткізіліп келеді. Қаланың рухани, мәдени дамуына ерекше үлес қосқандардың еңбектерін қарағандылықтар ғаламтор желісі арқылы бағалап дауыс берді. Байқаудың шымылдығы әуелеткен әуенмен басталды. Салтанатты шараны көруге келген адамда есеп жоқ. Тайлы тұяқы қалмай жиылған қауымға қазақ елінің ширек ғасырдағы жеткен жетістіктері мен елбасы өмірінен үзінділер көрсетіліп, асқақ әндер шырқалды. Замандас 2016 байқауы Қарағанды қаласында биыл 9-шы рет жүзеге асып отыр. Жоба авторы Қарағанды облысы кәсіпкерлер ассоциациясы қоғамдық ұйымы. Салтанатты мерекеде сөз алған шаһар басшысы жиылған қауымды тұңғыш президент күнімен құттықтай отырып, өзінің игі тілектерін жеткізді. Құрметті қарағандылықтар, халқына қуаныш сыйлаған тұңғыш президент күні мерекесі құтты болсын. Отанымыз Қазақстан Республикасы көркейіп, нығайып, гүлдене берсін. Бәрі басталарымыз нәтижелі, болашағымыз жақын болсын, баршыңыздың отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық тілеймін, елімізде тыныштық, халықтың бірлігі мен ынтымағы арта берсін. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай өз мәресіне жеткен шара қорытындысы бойынша жеңімпаздар 5 номинация бойынша марапатталды. Оның ішінде ғылым мақтанышы номинациясы еліміздің көркеюі мен дамуына үлес қосып жатқан ғылым қайраткерлеріне арналған. Номинацияның биылғы иегері 200-ге жуық ғылыми еңбектің бірнеше тарихи кітаптардың авторы Рымбек Мұратұлы. Тарих ғылымдарының докторы, профессордың ғылыми еңбектері ғаламтор қолданушыларының үлкен қолдауына ие болған. Рымбек Мұратұлы біз қарағандылықтарымыз сайтында дауыс беруде өзін қолдағандарға үлкен ризашылық білдірді. Өзімнің және өзімнің әріптестерімнің еңбегін осылай біздің қарағандылықтардың жоғары бағалағанына үлкен ризашылығымды білдіргім келеді. Алған сыйлықтарымызды біз мынау еліміздің 25 жылдығының тәуелсіздігінің қарсаңында елбасымыздың бірінші тұңғыш президентіміздің күнінің қарсаңында алып отырғанына үлкен құрмет. Байқаудың шарты бойынша үміткерлерге ғаламтор арқылы бір айдың ішінде 6000-ға жуық қарағандылықтар дауыс берген. 5 номинация бойынша өткізілген шараның алғашқы дипломдары тарихшыларға бұйырды. Ұлы Отан соғысы кезінде аймағымыздан майданға аттанып, тылда бел жазбай еңбек еткен әйел-аналардың өмірі соғыс жылдарындағы Қарағанды облысының әйелдері атты тарихи кітапқа арқау болған. Ғылыми еңбектің авторлары оны жазып шығуға 2 жылға жуық уақыт жұмсаған. Биыл жарық көрген кітапқа 200-ге тарта сурет пен мұрағат қорында сақталған ақпараттар енгізілген. Сайтта бұл кітап көптің таңдауына ие болып, Атамұра номинациясының дипломанты атанды. Барлық жүлдегерлерге дипломдар мен естелік сыйлықтар табыс етілді. Салтанатты кештің шымылдығы әуелеген әнмен жабылды. Ерөрт Толкиева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1 Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде. Аймағымыздың полицейлері қиында жауапты қызмет арнайы жасақ туралы бейнебаян түсірген.
Бейнебаянның тұсаукесері Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театрында президент күні мен тәуелсіздіктің 25 жылдық мерейтойы қарсаңында көрсетілді. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Салтанатты рәсім облыстық ішкі істер басқармасы қызметкерлерінің арасында өткен дәстүрлі халық шығармашылығы фестивалінің жеңімпаздарын марапаттаумен басталды. Биылғы фестиваль мәңгілік елдің ұлттық мұраты ұранымен ұйымдастырылды. Сайыскерлердің ішінен суырылып шыққан Ақтоғай аудандық полиция бөлімі гран-приді ұтып алды. Мереке аясында ішкі істер басқармасының әншілер мен бишілерден құралған ансамбль өнер көрсетті. Алтын дауыс атағын ішкі істер басқармасының тергеушісі полиция капитан Диана Кәрімова жеңіп алды. Президент күніне орай полицейлер елбасының сөзіне жазылған әндерді орындады. Сонымен қатар өнер кешінде арнайы жасақ сарбаздар жайында «Когда друг рядом» атты жаңа әннің тұсау кесілді. Өлеңнің әнінде сөзінде Айна Айтжанова жазған. Айна Айтжанова ішкі істер департаментінің мұражай директоры және шығармашылық ұжымды басқарады. Бейнебаянды департаменттің баспасөз қызметі түсірген. Сіздерді мемлекеттік мереке Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күнімен шын жүректен құттықтаймын. Осы үлкен мереке күні сіздерге мықты денсаулық, отбасыларыңызға амандық, береке бірлік және отанымыз Қазақстан Республикасының еліне арналған қызметтер табыс тілеймін. Мерекелік шарада ішкі істер министрінің бұйрығымен үш қызметкер арнаулы атақтарын алды. Ал үш тәртіп сақшысына құқықтық тәртіпті қамтамасыз етуге қосқан үлесі үшін және үш қызметкерге екінші дәрежелі төсбелгісі тапсырылды. Сондай-ақ 130 полицей облыстық ішкі істер басқармасының марапаттарымен марапатталды. Жаңабек Нарып, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Тұңғыш президент күні қарсаңында қарағандылықтар тағы бір көңілді кештің куәсі болды. Бұл жолғы салтанатты шара Қазақ вальсіне арналды. Облыстық Қазақ вальсі тұңғыш рет ұйымдастырылып отыр. Әр түрлі мамандық иелерінен құралған 25 жұп өз шеберліктерін көрсетті. Олардың арасында металлургтер мен кеншілер, теміржолшылар мен бизнесмендер, студенттер мен банк қызметкерлері бар. 25 санының өзі ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған. Шілтерлі ақ көйлек киген әдемі қыздар мен ине жіптен жаңа шыққандай костюм киген жігіттер жұртшылықты еріксіз таң қалдырды. Әуеннен қосылып мың бұралған бойжеткендер мен бозбалалар кештің көркін қыздырды. Балға қатысушы 25 жұптың Қазақ вальсін билеуіне бір ай уақыт кеткен. Кәсіби мамандар бір ай уақыт ішінде үлкен тер төккендері көрініп тұр. Любовь Қуанышбекованың айтуынша, мұндай шараға қатысуы бірінші рет, сондықтан да бұған аса үлкен жауапкершілікпен қараған. Да, я впервые участвую в данном мероприятии. Бірінші рет қатысып тұрғандықтан толқып тұрмын. Жұмысыма байланысты жаттығуларға қатысу қиын болды. Оның үстіне мен өзіме вальсті жақсы билейтін жұп іздедім. Ақыры биді өте жақсы билейтін жігіт таптым. Балға қатысушылардың жас мөлшеріне шектеу қойылмағандықтан менің өнер көрсететін жұбым студент. Бал кезінде қазақстандық композиторлар Шәмші Қалдаяқовтың, Латиф Хамидидің, Төлеген Мұхамеджановтың музыкалық композициялары орындалды. Қарағанды облысы әкімшілігінің қолдауымен тұңғыш қайырымдылық балын ұйымдастырушылар қатарында Экспо-Бо мен халықаралық ұйымы, Нұр Отан партиясының облыстық филиалы және аймақтық кәсіпкерлер палатасы да бар. Біздің енді мақсатымыз мынау халықтың ортасын жаңағы әртүрлі ұлттардың арасын қосу, жаңағы жастар мен үлкендердің қарым-қатынастарын нығайту, оның ішінде біздің мынау Қазақстанымызға деген жаңағы қызығушылық таныту жаңағы басқа елдерге сондай мақсатпен өткізіп отырған шарамыз. Сондай-ақ бал кезінде би алаңына нөмір 58-ші орта мектептің кадеттері шықты. Олардың соңын ала барлық қатысушылар да би алаңын толтырды. Өнер көрсету барысында балдың патшасы мен патшайымы таңдалып алынды. Әділ қазылардың ұйғарымы бойынша 15-ші нөмірдегі Сәния Мергенбаева мен Айбек Есенбеков жеңімпаз атанды. Бишілердің екеуі де Қазақстан темір жол компаниясында жұмыс істейді. Қазақ вальсінің патшасы атанған Айбек Есенбеков станция кезекшісі болып жұмыс істесе, вальс патшайымы Сәния Мергенбаева тауар кассасының қызметкері. Номинация жеңімпаздарына алғыс хаттар мен естелік сыйлықтар табыс. Айта кету керек, қайырымдылық балынан түскен қаражат онкологиялық аурумен ауыратын 3 жастағы баланың еміне жұмсалады. Меруерт Балкеева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Мемлекетіміздің тұңғыш президенті қай жылы және қай жерде дүниеге келді? Астана қаласындағы Еуропа қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының саммиті қай жылы өтті? Президент күніне орай Майқұдықтағы Жұлдыз және Кеш аула клубтары танымдық сауалнама өткізді.
зияткерлік жарысқа мектеп оқушыларымен қатар ата-аналар да қатысты. Мерекелік жиын концерттік бағдарламамен аяқталды. Октябрь ауданының тұрғындары аула клубтармен бірлесе отырып танымдық викторина өткізді. Шараны ұйымдастыруға атсалысқан клубтардың бірі Кеша балалар мен жасөспірімдер орталығы. Ол 2007 жылдан бастап жұмыс жасауда. Бүгінгі таңда 1000-ға жуық оқушы осы клубқа келіп, вокал, би және спорт үйірмелеріне қатысады. Бүгінгі көретін іс-шарамыз ол біздің тұңғыш президент күніне арналған викторина болады балаларға. Аула клубында бізде вокал кружогы бар, және де спорт секциялары бар. Вокал кружоққа балалар келеді. Енді біз сайыстарға, конкурстарға қатысып отырамыз. Бұл клубқа 2 жылдың айналасында үзбей келіп жүрген Камила ұяң болса да, айтуынша жетекшісінің көмегімен сахнадан ендігі қорықпайтын болыпты. Камила бос уақыты жоқ екен, себебі сабақтан босай салысымен аула клубына келіп, вокалмен айналысып, ал одан артылған уақытын спортқа арнайды. Я хожу в этот клуб уже. Мен бұл клубқа келіп жүргеніме 2 жыл болды. Келе салысымен жетекшім маған сен әнші боласың деді. Содан бастап вокалмен айналыса бастадым. Әннен босай салысымен балалармен жиналып, тоғыз құмалақ және стол теннисін ойнаймыз. Бүгін тұңғыш президент күніне арналған викторина өтеді. Жұлдыз клубына 4 жастан бастап 18 жасқа дейінгі балалар сабақтан бос уақытында келеді. Бұл клубта әр мейрамға байланысты жиі іс-шаралар өтіп тұратынын клуб жетекшісі айтып кетті. Бүгінде ұлт көшбасшысы атты танымдық викторина өткізді. 3 кезеңден тұратын зияткерлік сайыста елбасы жолы жайында сұрақтар қойылды. 2 топқа бөлініп, ең білімді, ұшқыр ойлы топ анықталды. Сонымен қатар бұл күні стол теннисінен турнир өтті. Бүгін 1 желтоқсан Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күніне арналған бізде ұлт көшбасшысы атты танымдық викторина өтуде. Біздің аула клубымыз 4 жастан бастап 18 жасқа дейін балалар аралығында келіп отырады. Балаларымыз бұл жерде тек қана танымдық викториналар қатыспайды, бізде спорттық шаралар, патриоттық сезімді дамытуға, яғни әртүрлі шараларға қатысып отырады. Викторина соңында әділ қазылар бағасын беріп, артынша ең көп ұпай жинаған оқушыларға мадақтау қағаздарын табыстады. Аула клубтарының басты мақсаты ол балаларды мектеп кезінен салауатты өмір салтын ұстануға қалыптастыру және де патриоттық сезімді дамыту. Клуб жетекшілері алдағы уақытта тәуелсіздік мейрамына да орай сайыс ұйымдастыратындарын айтып кетті. Аяжан Ералықызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1 Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалығымен тәмамдайық. Шахтер стадионының мұз айдынында мәнерлеп сырғанаудың қысқы маусымы басталды. Салтанатты ашылу рәсіміне келушілердің қатары көп болды. Қарағандылықтар үшін сырғана қалаңында арнайы мерекелік бағдарлама да көрсетілді. Аталмыш шара 25 жұлдызды күн акциясы аясында ұйымдастырылған болатын. Мерекелік шарада мәнерлеп сырғанаушылармен авторалли бойынша Қазақстан Республика Кубығының жеңімпаздары мұз айдында өз өнерлерін көрсетті. Қарағандылықтар үшін көзін жауын алатын отшашу да ұйымдастырылды. Первого президента Республики Казахстан! Шахтер стадионда бұз уақытын тиімді өткізгісі келетін демалушыларға барлық жағдай жасалған. Сырғана қаланда конькиді жолға беретін орындар, дәмхана, медициналық пункттер де бар. Үлкен LED экраны берілген әсерлі әуенде келушілердің көңілінен шығуда. Барлығы күшті өтуде, әсіресе маған авторалли ұнады. Барлығы керемет. Сырғанақ алаңы жақсы, өзім әр жыл сайын мұз айдынына келіп тұрамын. Сөйтіп жаңа достармен танысамын. Мұз айдында ойнап тұрған әсерлі әуенде жаңа жылдық көңіл күй сыйлауда. Келушілер өте көп, барлығы да өте көңілді. Мұз айдынның ашылу салтанатына жиналған қауым өте көп болды. Ұйымдастырушылардың сөзінше осы жылы мәнерлеп сырғанау маусымы өткен жылдардан өзгеше болады. Себебі биыл келген қонақтарға қыс бойы арнайы дайындалған бағдарлама ұйымдастырылмақ. Бүгін бізде сырғанақ тебу маусымы ашылды. Енді әр жұма сайын мұз айдынында қала қонақтары мен қарағандылықтарды күтетін боламыз. Маусым бойы біз қала тұрғындары үшін арнайы дайындалған мерекелік бағдарлама ұйымдастырамыз. Олардың ішіне әсерлі әуендер, отшашулар да кіреді.
Шахтер стадионында белі жалға берілетінің конкилер жанартылған, ал мекемен жұмыс деу тәртібі еш өзгеріссіз қалды. Ауқымы кен айдында бір жарым сағат көсіліп сырғанағыңыз келсе, 500 теңге жеткілікті. Мекемен жұмыс деу тәртібі жұмадан жексенбіге дейін күндізгі сағат 12-ден бастап кешкі 10-ға дейін дейді стадион әкімшілігі. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Апта соңына келіп түскен айшықты ақпараттар легіміне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.